Өткен жылы өңірімізде облыстық ішкі саясат басқармасының қолдауымен Golden Step Explorers қоғамдық қорының ұйымдастыруымен өңірдік мәдени, тарихи және табиғи нысандарын кеңінен насихаттауға арналған Қыр баласы қол созады аспанға арт-экспедициялық жобасы жүзеге асырылды. Жобаның жалпы мақсаты ол Атырау облысында ішкі туризм дамыту және шығармашылық жастарды қолдау. Біздерге 7 ауданға 7 экспедиция өткіздік, 2 күндік. Ол жерде фотограф, суретші, видеограф, креативный индустрия өкілдері, әртүрлі жастар болды. Әрді экспедиция 6 адамнан 1-2 адамды қамтыдық. Өткен жылдың наурыз айында басталып қараша айына дейін жалғасқан жобаға шығармашылық әлеуеті жоғары 42 адам қатысты. Экспедиция барысында қатысушыларға қолайлы шығармашылық орта қалыптастырылып, өңірдің тарихи, мәдени және табиғи көрікті жерлері кеңінен таныстырылды. Жобаның бейне және фото контенті әлеуметтік желілер мен видео платформаларда тұрақты жарияланып, ішкі туризмді дамытуға серпін берді. Айта кетейік, 2025 жылдың 8 мен 17 қараша күндері аралығында жобаның қорытынды шарасы ретінде көрме ұйымдастырылып, табиғат сұлулығын суреттейтін 45 фото жұмыс қойылды. Онда өңірдің көркем табиғаты, дала тіршілігінің ерекшеліктері және жергілікті тұрғындардың бейнесі жинақталды.